Өңірдегі егін салынған жердің 31%-нан ештеңе жиналмады. Бұған қуаңшылық себеп, ауа райы биыл қолайсыз болды. 38 000 гектар, ол жаңа айттым, 31% барлық егілген көлімнен 31% сақтайды. Осы ауа райының байы күйіп кеткеніне. Жеке қожалықтар, осын жаңағы тұрғындар, үлкен шаруашылықтар, сол барлығымен бәрі қоса бірге. Шығындарды есептеп, страховой компанияларды төлеуге өңірлерінің жұмыстарын бастайды өзі шығындарын кеткеніне. Облыста барлығы 700 шаруа қожалығы бар, соның 525-і ғана жұмыс істеп тұр. Егін салуға оларға биыл 1 миллиард теңгеден астам субсидия бөлінген еді. Дихандар қазір шығындарын есептеп жатыр. Сақтандыру компаниялары ақшаларын қайтаруы тиіс. Бүгін күнге облыс бойынша 309 000 гектарын 288 000 гектар жиналды. Бұл көрсеткіш 93% болады. Орташа облыс бойынша 4,5 центнер жиналып отыр. Облыс деңгейден жоғары өнім алып отқан шаруашылықтар осы Қарамтау ауданында, сосын Қарғалы ауданында. Енді егін жинау жұмыстары былай облыс бойынша уже аяқталды. Где-то бір сентябрьдің 20-23-лерінде толық аяқталады деп күтіліп отырмыз. Астықты өңірлерді басып озбасақта күзде әжептеуір өнім жинайтын Ақтөбенің жері соңғы жылдары май егінен айырылды. Жартып жауын жаумағандықтан қуаңшылықтан көз ашпай қалды. Жыл сайын ауыздар күйген диқандар бірте-бірте мал азығын өсіруге ойысуда. Облыс қазір мал шаруашылығын дамытуға бағытталды. Мал азығын егетін жер аумағы 2000 гектар жерге жетті. Айман Болатқызы, Алексей Оразов, Тәулік.